44 бала астан уланды. Астанадағы колледждердің бірінде ауқаттанған балалар сальмонеллез инфекциясын жұқтырған. Қазір бүлдіршіндердің басым көпшілігі ауруханада жатыр. Оқиғаның мән жайын әріптесім Дариға Тәшенова біліп қайтты. Бірнеше күн бұрын әлеуметтік желінің бірінде мынадай хабарлама жарияланды. Оны халықаралық үздіксіз білім беру колледжінде оқитын балалардың ата-аналары жазған болатын. Оқу мекемесінде өткізілген мерекелік шарадан кейін 3 пен 18 жас аралығындағы балалардың дене қызуы көтеріліп, іші ауырған көрінеді. Екі бүлдіршін бірден жұқпалы дерттен ауруханаға жеткізілген. Келесі күні өзгелерде дәл осындай мазасыз күйге түсіп, дәрігерге қаралуына тура келген. На сегодняшний день в наш стационар обратилось 67 пациентов. Бүгінгі таңда біздің ауруханаға үздіксіз білім беру колледжінде оқып жатқан 67 бала келіп түскен. Біразын сырқат ауырлығының деңгейі төмен болғандықтан біз үйлеріне қайтардық. 44 баланың анализі асқазанында сальмонеллез инфекциясы бар екендігін көрсетті. Жайсыз оқиғадан соң тұтынушылар құқығын қорғау комитетінің қызметкерлері мекеме асханасында шұғыл тексеру жүргізді. Нәтижесінде тамақ әзірлейтін орын таза емес деген қорытынды жасалды. Асхана қызметкерлері арнайы киім кимек түгілі, тыйым салынған тағамдарды құрғап үлгермеген ыдыста сатқан. Ол аздай азық түліктер еденде сақталған. Қазір колледж жабық, ғимаратта санитарлық тазалау шарасы жүргізіліп жатыр. Вообще закрыто полностью. Нет, а занятия не идут, получается? Ну, как будут идти занятия, если у нас карантин? Вся на обработку. Қалалық ішкі істер департаменті астан жаппай улану дерегі бойынша қылмыстық іс қозғады. Улану нақты қандай тағамнан болғаны әлі анықталып жатыр. Ал колледж 18 мамыр күні ашылып жұмысын әрі қарай жалғастырады. Назерке Абдрахманқызы, Дариға Ташенова, Жандос Битабар, Астана.